Жетісу облысының Көксу ауданындағы мемлекеттік қызметкерлер бүгінгі жұмыс күнін кабинеттен емес тазалықтан бастады. Қолына тырма алған көпшілік балпық бидің бюстарына орнатылған аллеяны тазартты. Ағаш жапырақтарын жинап, ескерткіш маңын сыпырып шықты. Осылайша партия өкілдері мәслихат пен әкімдік және байланыс саласының қызметкерлері коммуналдық мекеме мамандарымен бірлесіп таза бейсенбі шарасына атсалысты. Таза Қазақстан жалпыұлттық экологиялық акциясы басталғалы аймақта мұндай жұмыстар тұрақты түрде өткізіліп келеді. Көксу өзенінің жағалай қоныстанған көпшіліктің көмегімен 34 тонна қоқыс шығарылды, дейді жауаптылар. Тазалықсыз, мәдениетсіз ел болмайды, дейді. Сондықтан бізде өз үлесімізді қосып отырмыз Таза Қазақстан акциясына. Туған жерін, туған елін сүйген адам өзінің тұрған жерін, отанын аялайды деп ойлаймын. Бізде жоспар бойынша жылдық бекітілген өзімізде 10500 түп ағаш егу жоспарланған. Бүгінгі біз 6024-ні орындадық. Қалған 4000-нан аса ағаштарды қараша айының соңына дейін егуіміз жоспарланып отыр.